Апсалтта 55 әскери бөлімі жас сарбаздар мен толықты. Отан алдындағы борышын өтеуге еліміздің бір қатар аймағынан 300-ден аса жас келді. Салтанатты түрде ант қабылдау рәсіміне ата-аналар да қатысты. Бұл күн әскер қатарына жаңа келгендер үшін үлкен мереке. Борышын адал өтеуге ант берген сарбаздар енді отан қорғаушы атанды. Бір жыл бойы ұлттық ұлан сапында қызмет етеді. Қатарында болашақ дәрігерлер мен ұстаздар, жас спортшылар да бар. Қазақ елінің барлық жігіттері служить етуге шақырамын. Армияға әр ер жігіт өзінің отан алдына борышын өтеуге міндетті деп ойлаймын. Мен өзім 19 жасыма дейін самбо және дзюдо күресімен айналысып келатырмын. Самбодан кандидат мастер спорта және де дзюдодан қазақша күрестен Қазақстан Республикасының күміс жүлдегері ересектер арасында және де осы отан алдында борышымды өтеуге мен де міндеттімін деп ойлаймын. Ата-аналар үшін де ерекше толқынысты сәтке толы. Балаларының әскери өмірге қадам басқанына куә болды. Ата-бабамыз қасықтай қанымен қорғаған жерімізді қазіргі таңда өзіміздің балаларымыз бүгінгі ұлттық ұлан қорғайтынына қуаныштымыз. Армысындар жауынгерлер. Бүгінгі жауынгерлеріміз ертеңгі күннің азаматы болсын, аман сау өздерінің қасиетті борышын өтеп, аман сау үйіне оралсын. Менің ұлым да осы жерде Айдан Ерқуанысов. Бүгін жалғыз ұлым әскер қатарына келіп өзінің азаматтық борышын өтеп жатқанына өте қуаныштымын. Аналық ақ пейіліммен және де осында тұрған бүкіл ата-аналардың атынан ата-аналар әрқайсының үкілеп күлген үмітін сағынып келген балаларын көріп бүгін сағынышын басады. Ең бастысы балаларымыз аман сау болсын. Жауынгерлер ант қабылдамастан бұрын бір ай бойы жалпы әскери дайындықтан өтіп, сапта жүру, спортпен айналысу, қару-жарақты меңгеру сынды машықтарын дамытты. Енді оларға үлкен жауапкершілік жүктеледі. Отан үшін абыроймен қызмет ету қасиеті борыш, сонымен қатар үлкен жауапкершілікке жүктейді. Біздің әскери бөлімнің және отанымыздың қызметшілері Қазақстан Республикасының өркендеу жолында өздерінің әскери және қызметтік борыштарын адал және абыроймен атқаруда. Жас сарбаздар, сіздер бүгін ел алдында әскери ант қабылдап, отан қорғаушының қатарына қосылғалы тұрсыздар. Осы уақыттан бастап сіздерге жүктелген міндетте зор байлық. 300-ден астам жас сарбаздар бүгін отан алдындағы борышын өтейді. Отанды қорғау әрбір ер азаматтың қасиетті парызы, сондықтан жас сарбаздар отан қорғауға келіп тұр. Барша әскери бөлім жеке құрамының атынан барша ата-аналарды және де сарбаздарды отан алдындағы борышын өтеуге келіп, ант қабылдаумен құттықтаймын. Сонымен жас әскерилер сапы Маңғыстау, Алматы, Қарағанды, Қостанай, Атырау, Батыс Қазақстан облысы және Жамбылдан келген сарбаздармен толықты. Жансая Әбдікәрім, Николай Сырбов, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.